Конституция күніне орай жастар ресурстық орталығы жастардың арасында конкурс өткізді. Байқау жаңа бағыт мобилография бойынша ұйымдастырылды. Онан аса үміткер қатысып, өз бағын сынады. Байқаудың басты шарты сапалы әрі мағыналы видео түсіру. Бүгін үздік бейнероликтің иелері марапатталып, бағалы сыйлықтарға ие болды. Тәуелсіздіктің тірегі атазаң облыстық бейнероликтер байқауы екі тур бойынша өткізілді. Жастар арасында патриоттық сезімді, отанға деген сүйіспеншілікті ояту жалпы шығармашылық қабілеттерін дамытып, креативті ойлауға ықпал етеді, деді ұйымдастырушылар. Біріншісі еркін тақырыпты, және екіншісі бұл жастар конституцияны, атазаң күнін, одан кейін тәуелсіздікті қалай көреді, соны өзінің шығармашылығымен жеткізу. Енді біздің қатысушыларымыз Ойыл ауданынан, Болтқауды ауданынан, Мұғалжар ауданынан бар, одан кейін Шалқар ауданы, және де осы қалада оқитын мектептің, және де оқу орындарының студенттері. Жалпы мобилография қазір жастар арасында өте белсенділікке ие, яғни кез келген жас өзінің смартфондарымен сол мезетте түсіріп, оны монтаждап, одан кейін әлеуметтік желілерге немесе басқа да қолданыстарға пайдалана береді. Қазіргі таңда жастарға осы жанр ұнамды болғаннан кейін осы саланы да бір конкурс ретінде ұйымдастырып көрген болатынбыз. Сайысқа қатысушылар 10-25 тамыз аралығында әлеуметтік желі арқылы өтініш білдірген. Нәтижесінде қала мен аудандардан 14-29 жас аралығындағы 10 шығармашыл жас қатысып, үздіктер анықталды. Жас дарындар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Видеоны ең алғаш мен ауылда жүргенде көрдім. Осы байқау қатысу үшін ертерек келіп видео түсірдім. Инстаграмнан көрдім. Ақтөбе жастар ресурс орталығының инстаграм парақшасынан көрдім. Бірінші еркін тақырыпқа фэшн форматында жібердім. Модельдер іздедім шыны керек, жаздым бәріне, сол тапқанымен фэшн форматында түсіріп еркін тақырып жібердім. Екіншісінде Ақтөбеміздегі музейге барып, сол жердің конституция туралы атазаң бар материалдарды барынша қозғадым. Шыны керек, көп уақытым кеткен жоқ. Әрбіреуіне бір сағат, екі сағат уақытым кеткен шығар, бір күнде түсірдім, сосын бір күн монтаждап жібердім. Жастарды дамытуға бағытталған мұндай шаралар алдағы уақытта жалғасын табады. Жансая Әбдікәрім, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.